Сыр медицинасының дамуына айрықша үлес қосқан сала ардагерлері Ерняз Омаров 85 және Базарбай Атабаев 80 жасқа толып отыр. Осыған орай облыс әкімі Қырымбек Көшербаев абыройлы еңбек еткен арда азаматтарды қабылдап, құрмет көрсетті. Саналы ғымын денсаулық сақтау саласынанынған қос дәргер Гиппократ антына адал болғандарын айтады. Мұны атқарған игі істеріне қарапта бағамдауға болады. Мәселен, Ерняз Омаров облыстық денсаулық сақтау басқармасын басқарған жылдары 360 орындық аурухана салдыруға күш жұмсат, бар білгенін жас мамандарға үйретіп, білікті кадрларды қалыптастырды. Ерняз Омаровның іштен кеміс туған балаларды оперативтік консервативтік тұрғыда емдеу тақырыбындағы кандидаттық еңбегі елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де тәжірибеге енгізілді. Бұл оның ғылым жолындағы басты жетістігі болатын. Халыққа елге қызмет істедік. Қазір осы қызмет істегенімізге 64 жыл болған екен. Біз өте таза болдық. Біз үйде отырсақ та медицина саласында бір қиын жағдай болып отса, соған қиналып отырамыз. Ал енді мынау үкімет үйіне бүгін шақырып алып келіп құрметтеп атқанына мыңда бір рахмет басшыларға. Ал еңбек жолын Сырдария ауданында фельдшерліктен бастаған Базарбай Атабаев облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының салынуына ерекше еңбек сіңірді. Нысан құрылысын 2 жылда аяқтатып, өзі осы аурухана бас дәрігері болды. Сондай-ақ Шиелі аудандық және облыстық аурухана бас дәрігерінің орынбасары қызметтерін абыроймен атқарды. Нағыз дәрігер басшы ретінде өңір тарихында тек қана емдеумен емес, жаңа маңызды өте қажетті әлеуметтік объектілерін салуына жан салып, аянбай жүгіріп жүріп осы елге осындай денсаулық сақтау саласының күрделі мәселелерін шешуге осындай маңызды объектілерін салуына инициатор болып соның ізінде жүрген. Бір жағынан дәрігер, бір жағынан басшы, бір жағынан прораб сияқты болған жағдайлары болған. Сонда бөлім меңгерушінің бірінші орынбасары қызметін. Сіз жұртшылығы осындай орасан еңбектері үшін сіздерге әрдайым ризашылығын білдіріп, алғысын айтып отырады. Оған шүбәміз жоқ. Бұл объектілер сіздердің өздеріңізге салып кеткен ескерткіштеріңіз іспеттес деп ойлаймын кейде. Базарбай Асанбайұлының Мұстафа Шоғай қорын құрып, Францияның Можан Сюрмарн қаласында Мұстафаның ескерткішін салдырғанын айта кеткен жөн. Міне, осында ел үшін еңбек еткен атпал азаматтарға аймақ басшысы ерекше ризашылығын жеткізіп, құрмет көрсетті. Ерняз Омаровқа облыстың құрмет грамотасын табыс етсе, Базарбай Атабаевқа денсаулық сақтау министрлігінің еңбек ардагері медалін тақты. Материалдың техникалық базаның нашар кезінде сонда уақытта жұмыс істеп, соны жоқтан бар жасағандай уақытта жұмыс атқардық. Құдайға шүкір, қазір біздің облыстың денсаулық сақтау саласы өркендеп өскен үлкен тұрғыда үлкен көрсеткіштермен осы облыстардың ортасында алдын қатарда. Осылай бола беруіне тілектеспіз. Өйткені қазір жас мамандар өсіп, бәрі жақсы сауатты. Халыққа медициналық көмек көрсетуді жақсартып жатыр. Әкімжан Жолтаев, Ахан Әлиев, Досхан Затбай, Қызылорда телеарнасы.